Абай облысы Үржар ауданы Үржар ауылы Абылайхан атындағы орта мектептің 7-ші Б сынып оқушысы Ардағұл Әділжан. Шәкір Әбенұлы, еңбек етсең ерінбей, тояда қарның тіленбей, жалқаулықты жемесең өмір болар берекесі кейде. Таңнан тұрып іске кір, уақытыңды бос жіберме, әр тер тамшың бір нұр жолыңды ол түзетеді. Еңбектің наны тәтті, бейнеттен кейін келеді, ізденген жан әрқашан мақсатынан жетеді. Отан туған кең далам, жүрегімде сен ғана, саған деген махаббат сөнбейтін бір шағым. Тау мен тасың тарихым, өзен көлің өмірім, сені қорғау борышым, ең қасиетті сезімім. Елім үшін еңбек етем, намысымды бермеймін, отанымнан басқа жер ешқашан деп көрмеймін. Дос деген кісіні алар қиындықтың кезінде, шын дос қасыңда қалар қуанышта үмітте. Жалған достан сақ болдың, сөзі тәтті, істі жоқ, сыртынан сөз айтатын жүрегінде күші жоқ. Шын достықты сақтасаң, өміріңде жарық болар. Досы бар жан ешқашан жалғыздықты көрмес болар. Ана өмір бастауы, мейірімнің шуағы, бала үшін әрқашан жүрек болып тұрады. Түн ұйқысын 4 бөліп өсірген ғой баласын, сол үшін қадірле ана деген данасын. Анаң барда сен бақытты, соны ұмытпа ешқашан. Анаға құрмет көрсетсең, бақыт келер әрқашан. Туған жерім кең дала, көңілімнің айнасы, саған деген махаббат жүрегімнің қайнасы. Ауылымның әр таңы жанға нұр боп тарайды, туған жерсіз адамды өзін жетін санайды. Саған мәңгі адалмын, қайда барсам ойымда, туған жерім бақытым, өмірімнің тойында. Ерлік деген ел үшін жан қиюға дайын бол, намысыңды жоғалтпа, тура жүр адал жол. Батыр болған адамдар ел есінде қалады, олардың даңқы мәңгі тарих болып таралады. Елі үшін еңбек еткен ердің аты өшпейді, намысты жан ешқашан жаудан да сескенбейді. Білім жарық шамшырақ жолдашар әрқашан, надандықтың қарасы жоғалар да тарқасқан. Кітап оқып үйренсең, ақыл ойың өседі, еңбек еткен баланың армандары шешіледі. Білімді жан биікке әрқашанда жетеді, талап еткен адамның жолы ашық өтеді. Адамгершілік жақсы болу қасиет, жамандықтан аулақ бол, адамгершілік жолымен өмір сүріп адал бол. Мейірімді жан болсаң, ел де сені сыйлайды, жақсы істің нәтижесі мәңгі нұр боп жайнайды.